Ardақты қазақ елі, биылғы 2021 жылдың 14 қаңтарында көрген болсаңыздар YouTube-тан мен халыққа өздеріңізге үндеуімде мынау партия құру, үкіметтің сайлауы арқылы биліктің Қазақстанда ауысып тұруы қамтамасыз етілмейтініне көз жеткізген болсаңыздар одан бас тартып, мына Қазақстанның әр ауданы өз белсенділері жергілікті өзін өз басқаруды қолына алса, және сол белсенділер қандай аудандарында қандай қызметтер атқару қажеттігін айтқан болатынмын. Әр ауданның белсенділері өз аудандарында қанша жер шетелдіктерге, қаншасы Терещенко, Башко, тағы басқа сияқтыларға не үшін берілген, я берілмеген анықтап, жергілікті халыққа қайтару тағы басқа мәселелерді қолына алу қажеттігін айтқанмын. Ал енді мінекей одан бері 3,5 ай өтті. Екі ақ ауданнан хабарласты маған. 171 аудан бар Қазақстанда. Сол екі ақ ауданнан ғана телефон шалып хабарласты. Бұл не деген сұмдық бұл? А? Үкіметке наразымыз дейді, көшеге шығамыз, жүгіреміз анадай. Талап айтамыз, оны ешкім естімейді де. А? Парламентке барамыз дейміз. Ай, парламентке барғызбайтын көздеріңіз жетті ғой. Мына өз аудандарыңызда не істелінді, не істелінбеді, соны бақылауды қолға ала алмасаңыздар, бір 10-15 белсенді адам шықпаса, бір ауданнан онда біз қалай ел боламыз? А? Ал енді тағы да бір қазақ халқының мына намысына қатты тиіп бөтен жұрттардың алдында әбден беделімізді түсіріп келе жатқан мәселе ол мына тәуелсіздігімізді жариялағанымызға 30 жыл болса да әлі күнге отаршылдардың тіліне жабысып айырылмамыз болып отыр. Ал мен 1972 жылы интернационализм және оны орыстардың пайдалануы деген мақаламда мәшекемен басып жұртқа таратқан. Ал сонда айтып едім, айналаңа қарасаң өзіңнің қазақ жерінде тұрғаныңды сезінбейсің. Көшеде орысша сөз, қызметте орысша, көшеде орысша жазу, оқу орындарында бәр барлық жерде орысша жазу, орысша сөйлеу деп. Ал сол айтқаным үшін тағы да басқа мәселеде айтып таратқаным үшін бұл парақтар 1977 жылы 2 жылға мен соттады. Ал КГБ-ға өз қазақтарын ұстап берген. Ал 86 жылда 90 көтерілісіне осы орыстандырға қарсылық намысымен алаңға шығып тағы сотталдық. Ана ер төстік деген балабақша ашылып еді, енді сол жабылып қала ма, мынау бөтен ұлттың адамы қолмен келгеннен кейін деген бір үреймен немен шығып едік намыспен. Ал содан бері енді міне 72 жылдан бері жарты ғасыр өтті. Балдыңғы жылда айттым, сол 72 жылы айтқан нәрсе айтып едім. Бірақ бүгін де айналаға қарасақ, одан да сорақ күйге түсіппіз. Барлық жерде орысша жазуларға, енді ағылшынша, корейше, қытайша, арабша, тағы басқа жазулар қосылыпты. Қазақ тілінде мемлекет тіл мәртебесі заңмен берілгеніне биыл 32 жыл болса да, орыс тілінде қазақша 32 сөз түгіл 3 сөз үйренбей келеді. Биліктің еркіне салсақ, әрі қарай да жағдай өзгермесіне көз жетті ғой. Қазақты алдарқату үшін аракідік бір депутатына тіл жайында айтқызумен ана тіліміздің мәселесін мазақ шоуға айналдырып болды. Ал енді 2013 жылы русский язык древний түркский деген кітап жазып мен ешқандай да орыс тілі славян тілі деген жоқ екенін ол бізден шыққан міне мынандай кітап шығарып мінекей ешқандай орыс тілі жоқ, славян тілі жоқ. 12 түрлі жолмен көне түрік тілінен жасалынған тіл бұл орыс тілі, славян тілі деген. Деп еңбек зерттеу жазып, осыны Қазақстандағы орыс ұйымының қазақтардың басшысы Юрий Филиппович Захаров атаман сол өзі екі рет шығарып осы Қазақстанға келген съезге келген адамдарына, басшыларына таратты да. Ал осы менің пікірімді насихаттау үшін
Türk tili men Slavyan tilinin töbürü ortaktaşlığın nasihattaytın uyum da açtık. Bırak hükümet jağınan da, mana kazak tili qoğamdağı jağınan da olsun nasihattauğa eş qaysı selt etpey otur go men 13-nji jıl çıqqan kitap mına. Al. Bu ne degen sundık? Al. Hükümetke barlığına so tarattık olsun. Kazak tili mertebesini köteru üçin paylanar emes bırak. Bəri de jım jırt. Әшейінде ағылшын тілін үш-ақ айда үйренетін орыс тілдер неліктен 32 жылда қазақша бір сөзді үйренбей келеді? Өйткені заңның орындалуын талап етер биліктің өзінде ниет жоқ. Ал билік қазақтың өз елінде жат тілде сөйлеп, өгейдің күйін кешіп, төменшіктеп жүргенін қалайтындай. 1998 жылдың сәуірінде Нұрсұлтан Назарбаевпен кездескенімде Қазақтың күнделікті қажеттілік айналдыру арқылы үйрету керектігін бірінші кезекте Қазақстанда көше жазулары қазақша болу керектігін айтқанымда ол мына айтқаным дұрыс жасаймыз деп уәде беріп ұсынысымды кітапшасына жазып қалған еді. Содан бері мен 23 жыл өтті. Ал енді кетіп қалған Назарбаевтар енді болсай өз тілімізде өзіміз сөйлемей жата береміз бе? А? Сондықтан әр ауданның белсенділері халқы тіл заңының орындалуын өздерің қолға алып, көшелердегі жазуларды тек қазақ тілінде жазылуын іске асырып, Қазақстанды қазақша етуге кірісіңіздер. Бұл үшін осы жұмысты үкіметтің өзі бәлен облыс түген жылы мемлекет тілге өтті деген қазағы және түрік текті халықтар көп тұратын облыстардың аудандарынан бастау қажет. Ал орысы көп аудандарда әзірге ағылшын, қытай, араб тағы басқа тілдердегі жазуларды қазақшалап, бұл іске орыстарды одақта сендіруге де болады. Бұл үшін көше жарнамаларын қазақша жазуға қазір қолданыстағы бар бұлғар түріктері шығарған кириллица алфавитінде пайдалануға болады. Қазір көзіміз орысша бағдар айтып тұр үлкен жазумен жазады да қазақша үлде жазбайды. Мысалы Алматыда, Шымкентте де болдым алдыңғы жылы дәл сондай жағдай. Ал қазақша кішкене ғана жазады немесе. Сондықтан бірінші кезекте қазақша жазу көрініп тұру керек, бәрі қазақша болу керек. Көшелердегі барлық жазуларды қазақ тілінде жазуды бірінші атқарған ауданның кітапханасына бәйгеге мен өзімнің жеке кітапханамнан 500 кітап сыйлайын деп отырмын. Ал екінші болып осы мәселені атқарып көшелердің қазақшаларын ауданға 250 кітапты сыйлаймын өз кітапханамнан. Үшінші орындағыға 100 кітап сыйлаймын деп бәйге тағайын деп отыр. Іске сәт ағайындар. Ал енді осы мәселеде бір сұрақтар туып жатса, менің телефонымды білесіздер өткендегі күнде үндеуімді айтқанмын. Қазір айтам 8-707-495-21-32. Ал енді мынау келесі сөзім осы Қазақстанда қоғам қайраткерлеріне арналады. Қоғамды ұйымдар құрып саяси тәжірибе жинақтаған азаматтар Қазақстан билігінің партия құру сайлаулар өткізу арқылы еш ауыспайтынына көздеріңіз жеткен шығар. Сондықтан сіздердің баршаларыңызды бұрынғы қажетсіз айтыс тартысты ұмытып, қазақтың өзін өзі басқаруын іске асыруын қамтамасыз етер жаңа конституцияны жасау үстінде. Және де мынау Қазақстанда көшелерді бірінші кезекте қазақшалау және ары қарай қазақ тілін мемлекет тілін шынайы жасау үшін бас қосуға шақырамын. Ал енді мен өзім айтып шығайын, мынау азаматтар көптен бері күресіп жүрген неше жылдан бері ондаған 20 жыл 30 жыл бойы сол азаматтар мысалы дос көшім жасырал қуаныш әлі бапи кім Ермұрат тағы басқа Сауыр Қасым сияқты Серік Әбдірахман сияқты мен достарым барлықтарыңыз осы іске атсалысуларыңыз керек деп ойлаймын. Тағы да басқа филологтар тарихшылар барша азамат атсалысып шын мәнінде мынау тілімізді мазақ қылмай шын мәнінде мемлекеттік тіл жасайды. Қазақша Қазақстанда қазақша сөйлеймін. Қазақстан қазақша болуға тиіс. Ал енді осы істерді мынау үйлестіруді жаңа айтқан телефон және сондай ақ мынау ел мен жер ұйымының басшылары мынау Балташ Тұрсынбаев ағамыз координатор болып үйлестіріп мынау жиналыстарды өткізуге сол кісіге табыстап келістім мен. Мына Еркін Ақышев деген бауырымыз бар режиссер. Осы азаматтар бәріміз бірге
тирсек, мына аудандагы азаматтар эгер кандай нерсе кажет болса, кеңеш кажет болса, жаңа айтылган телефонго, мына Балташ Турсунбаев Эркин Ракшевтин телефонуна кабарлашыңыздар. Жана биз осы аталган азаматтар уюмдашып сол аудандарды мына түзгө чейин текшерип чыгабыз деген оюбуз бар. Көчөлөрүн калай казакшылады? Канчалыкты ынталы биздин азаматтар? Канчалыкты жигерли? Онун ичинде кай аудандар жигерли биринчи кезекте? Деген сыяктуу жумуштар аткарбакбыз. Ал эми Скесет агай, эл болайык, казак болайык. Отаршылдардын тилине жабысып айрылмаган күйүбүздөн арылайык. Өз тилибизди сөйлөп, эл болуп, ата бабаларыбыздын алдындагы парызыбызды, урпагыбыздын алдындагы келешек парызыбызды орундайык.